Сәлеметсіздер ме, оқушылар! Бүгінгі сабақтың тақырыбы: сиқырлы қорап, таинственная коробка. Жаңа сөздермен танысайық. Новые слова: ақырын — осторожно, басқа — другой, қорап — коробка, кілт — ключ, өзгеше — необычный. Жақсы, балалар, жаңа сөздерді қолданып, дәптерге тапсырма орындайық. Используя новые слова, выполняем первое задание. Вместо многоточия поставьте нужные слова. Келесі тапсырма. Ойланайық. Внимательно просмотрите картинки и ответьте на вопросы. Бірінші сұрақ: кім кітап оқығанды жақсы көреді? Кто любит читать книги? Иә, бұл Азамат. Екінші сұрақ: кім футбол ойнағанды жақсы көреді? Кто любит играть в футбол? Бұл Тілеухан екен. Үшінші сұрақ: кім скейтборд тепкенді жақсы көреді? Кто любит кататься на скейтборде? Иә, бұл Санжар. Төртінші сұрақ: кім Азамат пен Санжардың сыныптасы? Кто одноклассник Азамата и Санжара? Әрине, Тілеухан. Бесінші сұрақ: Тілеухан кімді көрші дейді? Кого Тлеухан называет соседом? Иә, Талғатты. Жарайсыңдар, балалар! Келесі екінші тапсырма. Болжайық. Внимательно просмотрите картинки и попробуйте по нему предположить, про что будет текст. Сұраққа жауап берейік. Сенің ойыңша, әңгіме не туралы? По-твоему, про что будет рассказ? Екінші: әңгімеде неше кейіпкер бар? Сколько персонажей в этом рассказе? Үшінші сұрақ: оқиға қай жерде болды? Где происходило событие? Төртінші сұрақ: балалар не істеді? Что сделали ребята? Хорошо. Вы предположили, про что будет текст. Теперь давайте вместе прочитаем диалог по данным картинкам. Тілеухан: Ассалаумағалейкум, көрші аға, сізге көмек керек пе? Тілеухан: Здравствуйте, сосед, вам нужна помощь? Көрші ағай: Уағалейкум ассалам, иә, келе ғой, көмегің керек. Анау тұрған көк қорапты алып келші. Здравствуй, да, нужна помощь. Подай мне ту синюю коробку. Міне, мынау ма? Вот это? Иә, сол. Да, это. Қораптан 25-ші кілтті алып берші. Подай мне из коробки 25-й ключ. Ішінде еш нәрсе жоқ. Внутри ничего нет. Қалай жоқ? Қап, қайда қойдым? Как нету? Куда же я поставил? Мен онда үйге барып келейін. Әкемнің кілтін әкелемін. Давайте я схожу домой и принесу ключи отца. По дороге Тлеухан встречает друзей. Сәлем, сәлем. Қайдан келесің? Откуда ты идешь? Үйден кілт алып келемін. Көрші ағай сұрап жатыр. Несу ключ из дома. Сосед попросил. Біз де бірге барайық? Можно мы пойдем с тобой? Мен тағы көмекшілер ертіп келдім. Я привел еще помощников. Қош келдіңдер, балалар! Бос жүрсеңдер, мына жерді жинауға көмектесе қойыңдар. Если вы свободны, помогите здесь убраться. Жақсы, хорошо. Тек заттарды ақырын қозғаңдар. Только осторожно передвигайте вещи. Азамат: мынау не болды екен? Что же это? Санжар: пішіні өзгеше. Форма необычная. Азамат: ашып көрейік. Давай откроем. Тілеухан: не болды? Что произошло? Санжар: не болып жатыр? Что происходит? Көрші ағай, сосед: абайла, қорапты ашпаңдар. Осторожно, не открывайте коробку. Ребята, вы заметили, что рассказ не закончился, что следует продолжение? Үй жұмысы. Үй жұмысы, бесінші тапсырма. Сұрақтарға ауызша жауап бер. Вам нужно будет ответить на вопросы устно и попробуйте предположить, что же произошло дальше. На следующем уроке мы с вами будем говорить продолжение текста.